Өңірде республикалық облыстық маңызы бар бірқатар жолды қызыл су шайып кетті. Оған қоса қаладағы кейбір көпір өткелдер нөпір судың екпініне шыдамай опырылып қалды. Осыған сәйкес құрылыстағы жобалаған жауаптылар қала басшысының қатаң сөгісіне ілінбек. Ал судан зардап шеккен отбасылар қауіпсіз жерге көшірілді. Қала әкімі Асқат Шахаров өңір басшысының тапсырмасымен олардың жағдайын біліп, эвакуациялық бекеттің жұмысымен танысты. Облыстағы төтенше жағдай қызметкерлері тасқынның алдын алу үшін обастан сайланып отырды. Бірақ апат айтып келмейді. Ауарай күрт жылынып, жағдай болжамнан асып түсті. Ауыл аймақ қалашының кейбір бөлігін қар су шайып, жет ауылға қатына шектелген. Желікті жолдың жанаға шайу байланысты сумен. Сонымен қатынас болмай тұр. Бірақ та қатынас болмағанда енді біз енді ауылдың жолдарын білеміз ғой. Ол қалай болғанмен айналма жолдар бар, жай жолдар. А бірақ біз енді айтып отқанымыз осы тас жолдар өзін жаңағы негізі сол ел мекенге баратын жолды қазір қатынас болмай тұр. Байғайын ауданы Қараугелді оймауыт жаңағы бақытындағы жаңа Алтай Батырдың жаңағы қасына 3 километр жерден. Және Ойыл ауданы Ақшатау Ойыл Қобда ауданы Өтек Ойыл ауданы Қоптоғай Мұғалжар ауданы Бұлақты. Құтқарушылар қала және аудандарда күшейтілген режимде жұмыс істеп жатыр. Барлығы 2700-дей адам, 1442 техника жұмылдырылған. Су тасқыны басталғалы бау-бақша жымдарында тұратын 200-ден астам адам қауіпсіз жерге көшірілді. Қазіргі таңда 4 мектепте және 1 спорт мектепте 137 адам эвакуация жасалды, соның ішінде 85 бала. Соның ішінде жаңадан дүниеге келген бір жасқа дейін 7 бала. Оларға арнайы көмек көрсетілуде қазір. Жалпы жағдай қазір бір қалыпты. Күні кеше көріндер Сазды өзені 25 сантиметр болса, 30 сантиметр болса, кеше 40 сантиметр кейін өзі. Соның ішінде мына ең астыңғы нүкте мега жақта соны қадағалап отырмыз, Кировен сити қазір. Бірақ елекке ол су жоғарыдан келіп, елекке түседі. Қазіргі таңда жағдай бір қалыпты, оны қарап отырмыз, бақылап. Жағдай тұрақталғанымен қауіпсіз елген жоқ. Жерде әлі 56 сантиметрдей тоң бар, деді шаһар басшысы. Десе де әлі күнге дейін өңірде төтенше жағдай режимінің жарияланбай отырғанын түсіндірді. Себебі ол заң аясында ғой бәрі. Заң аясында негізгі бізге беретін төтенше жағдай департамент. Оны нақты шкала бар. Бергеннен кейін әрісі су тасқыны шаралар біткен жоқ қой. Біткеннен кейін сол мәлімет берген негізі бойынша біз жариялайтын немесе жариялмайтынды айтамыз. Бірақ көмек бәріне көрсетілетін болады. Кеше аралап жүріп, оның алдында да біз халыққа жеткізіп отырамыз оның бәрін. Су тасқыны болады деп күтілді, бірақ осындай ауқымды болады деп әрине күтпедік. Себебі оны шын айту керек. Себебі даланың суы тоңып кеткен жоқ. Эвакуацияланған отбасылардан бөлек зардап шеккен тұрғындар бар. Тілсіз жаудан өз бетінше сақтанғандардың көбі туыс туғанның үйін паналап отыр. Мәселенің анығын білу үшін арнайы жұмыс тобы құрылды. Қай елді мекенге су қай аймақтан келгені де кейінірек анықталатын болады. Бастысы баспаналарын су шайған отбасылар қолдаусыз қалмайды, деді қала әкімі. Қазір кімге көмек көрсетуін анықтаймыз және көмектің көлемін белгілі болғаннан кейін көмек көрсетеді. Жұмыс тобы құрылды екі ауданда. Және әр үйге кіріп, қандай зардап шеккендер үйлер бар екенді білесіздер, соған кіріп анықтайтын болады. Қала бойынша су тасқынның алдын алу үшін 120 миллион теңге қаржы бөлінді. Ақша арнайы техникалар мен су сорғыш көліктерге жұмсалып жатыр. Ал су салдарынан сапасын көтермеген көпір өткелдердің жағдайы қайта қаралмақ. Қажет болса, кейбір баспаналар сүріліп тасталуы мүмкін. После паводков жесткий разговор. Тасқыннан кейін жобалаушылардың мәселесін бөлек қараймыз. Көпір өткелдерінің құрылыс жұмыстары қайта тексеріледі. Кей жерде су өтетін аумақтарға салынған үйлерді кездестіріп жүрмін. Егер қажет болса, мұндай құрылыстарды сүріп алып тастаймыз. Нөмірі 47-ші мектеп ғимараты қазір үйсіз қалған отбасылардың уақытша бас сауғалап отырған орны. Мұнда 19 отбасының 90 адамы орналастырылды. Оқушылар онлайн оқуға жіберіліп, ұстаздар жағы отбасылардың ас-суын әзірлеп қолғабыс етуде. Көмектер халықтарынан келіп жатыр, мұғалімдер көмектесіп жатыр, әкімшілік көмектесіп жатыр. Сонымен қатар кәсіпкерлік Көбеевтен біраз көмек келіп жатыр. Ыстық тамақпен қамтамасыз етіліп жатыр, ауыз сулармен қамтамасыз етіліп жатыр. Мұғалімдер, кіші қызметкерлер,
мектептин барлык мугалимдери Рамазан айында, касиетти айында ауыз биричилик менен мол ужум болуп көмөктөшүп жатыр. Сонун катар акимчиликтен да келип, калалык билим бөлүмүнөн да келип жаткан адамдар бар көмөктөшүп жаткан. Дайын болдук, себеби алдын ала бизге кабарлаган болатын, осындай суу апаты келген жагдайда мектептер дайын болуңуздар деп алгачкы күнүн баштап биз дайын болдук барлыгына. Бир түндө баспанасынан айрылгандардын бири Зарина Иганбергенова, ул Азаев бир бау-бакша жумунда турат. Жолдосу мүгедек энеси менен кичинекей эки баласы бар. Бирок сәтте үйгө эки миң кирген кар суунун шыгынга ушурап, үйүм менен дүйнө мүлкүмдөн айрылдым деп отур. Бизде суу кетип калды түндө. Үч күн катарынан кетти. Бирок кирмейт чыгар деп ойлодук. Түндө катты скоростьпен сразу кирип кетти үйгө. Жолдосу терезени ашып эт сындырган го энди. Ашты сразу бар эмес па не суу деген пулк деп үйгө кирип кетти. Балдар кийиндер үлгөрө алмадык. Капыл кийиндирдик да 112-ге хабарластык го. Сол 112-деги кисилер келип, инемди машинага салып, өзүмүз салындык. Үйдүн состояниеси эн айта алмайм. Сондуктан бизге үй керек биринчиден. Экинчиден жагдайыбыз кыйын. Мүгедек инем бар. Тасқынға толық тосқауыл қоймайынша қауіп азаймайды. Сондықтан тұрғындарға сақ болу керек деді Асхат Шақаров. Әсіресе балаңызды бақылаусыз жібермеңіз. Құрметті ақтөбеліктер, қазіргі таңда су ағысы әлі тоқтаған жоқ. Сондықтан сіздерге не жеткізгім келеді? Қазіргі таңда біз кезекшілік жасап отырмыз. Су арналарында полиция департаменті, әкімшіліктен адамдар ең бастысы өз балдарына ие болу. Шығып кетіп су қарайын деген кезде суға кетіп қалмасын деп кезекшілік жасап отырмыз. Сондықтан суға мұқият болайық. Соңғы ақпарат бойынша тасқын салдарынан қирап қалған баспана жоқ. Десе де үйлердің жарамдылығы әлі нақты тексерілетін болады. Ал қауіпсіз жерге көшірілген отбасылардың үйлері ұрығараға жем болмасын деп полицейлер мен төтенше жағдай қызметкерлері күні-түні күзетіп отыр. Райгүл Еншібай, Арман Досмағанбетов, Ақтөбе телеарнасы.